Үйде ет болмай қалған кезде дәл осы ерекше тойымды тағамды міндетті түрде жасап көріңіздер. Дәмі шынымен де керемет болады екен. Алдымен қызған майға пиязымызды сарғайтып қуырамыз, одан кейін сәбізді салып тағы да 5 минуттай қуырып бұқтырамыз. Енді бізге еттің орнына керемет дәм беретін туна пеликанның консервідегі тунец балықтары. Мен екі түрінен 2 банка қолдандым, және қалауыңыздар саңырауқұлақты турап қоссаңыздар да болады. Енді саңырауқұлақ қоспай тунец балықтың өзінен де жасай берсеңіздер өте керемет болып шығады. Пияздың үстіне аздап су құйып бұқтырғаннан кейін осындай ұяшық лапшаларын салып шығамыз, және оның ішін бір ас қасықтан тунец балығын салып толтыратын боламыз. Енді лапшаның бойын бойлай отырып су құямыз, және дәміне қарай тұз, қара бұрыш сеуіп, қақпағын жауып, жай отта 20-25 минуттай бұқтырамыз. 20 минутта толығымен керемет болып пісті, және қалауыңызша үстіне тағы да үкіштен өткізілген осындай сыр септсеңіздер болады. Дәмі өте